Индира Расылхан, әнші. Негізінде мен енді ата-әжемнің қолында да тәрбиеленген баланың бірімін. Мен өле, мен қайбір баланың болатын болса да, ата-әжесінде тәрбиеленетін болса, оның бір мына әлемге деген, болмаса жаңағы ата-анасына деген құрметі болсын, әлемге деген көзқарасы мүлдем басқаша шығар деп ойлаймын. Мен үш қызың кенжесімін. Ал енді үшеуміз үш қыз қатарынан, мысалы 75-ші, 76-ші, 77-ші жылғы болып қатарынан туылғандықтан әкемнің қамқорлығы өте мықты болды. Себебі бала кезден бізді еңбекқорлыққа көп тәрбиеледі. Жаңағы үш қыз болсақ та бізді енді қыз баласы деп жаңағыдай бөліп жармай, жаңағы үйдің ішіндегі жұмысы анамның жаңағы талабымен болатын болса, үйдің сыртындағы жұмыстың өзінде әкем жаңағы талап етіп бақты қарауды, және де болса да әйтеуір осы мал қарау болатын болсын, шөп шабын болатын болсын да, қандай да болатын болса да тірлікке араластырып отырды бізді. Бір күні әйтеуір барлық жұмысты жасатты деп айтсам, мен артық айтқаным болмайды. Себебі мен енді ешкім тірліктен былай қарап тұрса, енді қазір ойлауы да мүмкін, көп тірлік жасатыпты ғой Индираға, қалай аямаған деген сияқты. Біз енді баланы аяп қалғандықтан, көп нәрседен бөлгеніміз, баладан жаңағы көп нәрседен алып қашқандығымыздың барлығы жаңағы балаға кері әсерін беріп жатады екен. Кейін жалқаулыққа болсын, әйтеуір көп нәрсеге жаман септігін тигізетіні ол белгілі. Сол себептен менің әкем мені біздерді енді пысық болып өссін деген шығар деп ойлаймын. Біздің Аллаға шүкір үш қыздың үшеуі де бір шаңырақтың ұйытқысы болып отырған, бір шаңырақтың аяулы келіні болып отырған жандарымыз. Енді бәрімізде де, үшеуімізде де жаңағыдай бір нәрсені бүйтіп бірденен шешіп тастау деген сияқты, бірденен көмектесе салу деген сияқты барлығы біздің әкеміз бен анамыздан дарыған қасиет деп есептеймін. Мен әкемнің бір сөзі әлі күнге шейін есімде. Елбасымыздың үш қызы бар, менің де үш қызым бар деп айтатын. Сол себептен мен әкем ешқашан да бізді жаңағы алыстатқан емес, жаңағыдай үнемі әйтеуір қалай болатын болса да ақылдасып бізбен, қызым мынау бақты бастаған кезде былай бастайсың деп, көктемнен бастап жаңағыдай бақты қалай бастауды, қалай қарқ салуды, жаңағыдай қалай бәрі дүзу болатындығын, қалай суғаратындығын барлығын бізге үйреткен болатын. Өзі зилай дейтін ол кісі. Зилмен толтырып кәдімгі бидайды әкеліп төгіп тастайды да, ал жинаңдар деп. Бір күні жаңағы картошканы әкеліп төгіп тастайды, ал жинаңдар деп. Сонымен бір күні әкелсең мынандай шөп әкеліп тастайды, оны жинаңдар деп. Жаңағыдай ол кісі деген үнемі үйге деген әйтеуір әкеле беретін оның барлығын жинастырып ұқсастырып отыратын. Енді әрине әйелге байланысты ғой. Енді кейінгі ауылдан ата әжем де көшіп келді қолымызға. Біраз уақыт кішкене енді арамыз кішкене үзіліп қалды, бір 4-5 жылдай ол кісілер енді бөлек тұрды, бірақ дегенмен де кейін енді қолымызға қайта келіп, себебі әкем үйінің кенжесі болатын, жаңағы қайта келіп жаңағыдай бәріміз бірге сол тірліктің барлығын бірге жасайтынбыз. Сол кісілердің тәрбиесі шығар деп ойлаймын. Енді қазір еңбексіз отыра алмаймын деп айтсам артық айтқаным болмайды. Әйтеуір бірдеңе жасағым келіп отырады, бір қолым қалт ететін болса әйтеуір бірдеңе жасағым келіп отырады да, болмаса әйтеуір тігіс, болмаса әйтеуір тоқу. 5 минутымның өзі әшейін бекерге өтіп жататын болса уайымдап кетемін да, мынаның өзі қалай болып кетті деп. Соған мен ойлаймын, бәріне әйтеуір уақытымызды ойынға емес, ойынға көп әйтеуір шығаратын, бір сағат, 2 сағатқа ары кетсе жаңағы, күндіз бір сағат, болмаса жаңағыдай сондай уақыттарға шығаратын. Бірденен жаңағы кешкісін сағат, ол кезде енді жаздың күні түн сағат 10-11-ге дейін жүре беретін едік қой, қыздармен ойнап. Содан кейін шақырып алады, кешкі асымызды жаңағы ішіп болғаннан кейін ойнауға шығамыз. Сонда әкемнің қаталдығы да бар, ол кісінің мейірімділігі қандай болатын болса да қаталдығы да қатар жүретін. Әкем үнемі жаңағы қонақ шақыратын болатын болсақ та, жаңағы қалай да болатын болса да, үнемі анам мен әкем бірге шешіп отыратын, және де әкемнің айтқаны міндетті түрде ол орындалатын, әкемнің айтқаны болатын. Заң, әкеңнің сенің жаңағыдай біз енді қонақ болып үйде, ана жақта енді бөлмеде қонақтар нетіп отырады ғой,
отырады ғой, сол кезде есіктің алдында тұратынбыз. Анамның бір сөзі болатын: мені қайтадан айқайлатып шақыртып отырыңдар, еститіндей болыңдар деп есіктің алдында бүйтіп отырамыз ғой бәріміз. Айтар екен, жаңағы қашан атымызды айтып шақырып қалады екен деп, әй Индира деп бастаса бірденен есташы ау деп, пиала әкелесаш деген сияқты, сондай бір жұмыс жасағандарға біздер әйтеуір дайын тұру үшін есіктің алдында өсті күтіп отыратынбыз. Анамның қаталдылығын мен онша байқамаппын да, әйтеуір ата әжем мен ойлаймын мен қатал болған шығар деп, бірақ шынында да қазір ол кісімен отырып алып, сол кісі неге сіз мен бетімнен көп сүймейсіз десем, айтады да, ана ата әжеңнен ұяламын дейді. Сонда жасырып, мен қазір еміс есімде енді, бір ана неде моншаның ішінде отырып алып сүйіп алатынын білемін да әйтеуір. Сонда ана сондалықты бір сол кісілерді сыйлағандығы деп ойлаймын, құрметтеген деп ойлаймын. Сол кісілердің көзінше біз сүйге ұялатын еді ол кісі. Жаңағы ол кісі де өте тазалығы өте мықты кісі. Әлі күнге шейін жаңағы біздің тазалығымыздың үйдегі жаңағы шаймалы бір жерде бір неміз шаң болып қалатын болса, бірдеңе болып қалатын болса, үнемі жаңағы қыздарды жұмсаса да өзі бірдеңені істей салып, жаңағы сондай отыра алмайтын кісі ғой енді ол кісі, тірлік деп қалған кішкене жастайынан. Енді жалпы алған кезде әкем мен анамның мейірімділігі, екеуінің бізге берген қамқорлығы, оның үстіне қосымша ата әжемнің қамқорлығы деген, енді ол енді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Жан жақтан төрт кісінің мейірім мен қамқорлығын алып, және де ол кісілердің еңбекқорлыққа үйреткенін алған бала, мен ойлаймын енді менен бақытты адам жоқ шығар деп ойлаймын. Анамның айтатындығы үнемі Расылханның қыздары деген, жаңағы Расылханның қыздары анандай екен, Расылханның қыздары мұндай екен деп айтпасын. Жаңағы сенің әкеңе сөз келмесін, әкеңе кір келмесін, әкеңнің атына кір келтірмесін деп үнемі мен анамның айтып отыратын сол болатын. Ертең күні мысалы сен Расылханның қыздары, шынында да біз енді бой жетіп келіп бастаған кезде, мен енді кейін естиміз ғой, енді күйеуге шығып үйлі баранды болып кеткеннен кейін барып естиміз ғой, үнемі айтады да, жаңағы бәріміз қызығатын еді дейді. Себебі артық жүрісі жоқ қыздар, жаңағыдай үнемі үйдегі тірлігін жасап жүретін қыздар бой жетіп келе жатқан кезде көбісі жаңағыдай көз салып, жаңағыдай менің әкем өте қызғаншақ болды. Үш қызды қызғанған кезде енді ол түрі бөлек масқара, енді ол кісі деген адам жолатпайтын. Біреулер жаңағы қалжыңдап болса да айтып қалады ғой, жаңағы сенде қыз бар, бізде ұл бар деген сияқты дейтін болса, ана кісілердің кәдімгідей аузын шауып тастайтын кісі болған. Мен өзім таңғаламын ғой, сонда қазір ойлаймын да, сонда бізді қасында үнемі алып жүргісі келді ме екен деп ше, сөйтсем қызғаныштан екен ғой, ол кісі өте қатты қызғанатын бізді. Әжем менің жаңағы тоқуға, тігуге үйретті да, кейін барған жерде ана пәленшенің қызы деген, Расылханның қызы деген істей алмайды екен, қолынан жаңағы иінен түрте алмайды екен деп айтып отырмасын деп жаңағы тігістің барлығын машинкаға салып, сонымен тігудің барлығын үйретіп отырды. Мен ойлаймын қазір енді сол кей кезде жаңағы қыстың күні жұмыстан кішкене қорқып қалған кезде, кішкене енді ол нәрсенің барлығы адамның ойын жинақтауға, және де қолөнердің өзі бар ғой, ойын жинақтауға, және де әйтеуір бір білмеймін, әйтеуір бір нені басатын сияқты да, бір сабырлыққа келетін сияқты ма екен, әйтеуір өзім жаңағы тоқып отырып алып көп нәрсені жаңағыдай ойлап, бір фантазияң оянатын сияқты ма екен, сондай бір сондай нәрсе екен. Расында да көп нәрсеге мені үйретіп кетті. Енді әрине біздің дінмен және де біздің салт дәстүріміз тығыз байланысты ғой. Себебі дінде де бар, мысалы үлкенді сыйлау, кішіге құрмет ету, ізет ету деген, ол кісілердің осы нәрсенің барлығы біздің бойымызда болғандықтан, кейін ислам діні жайлы 18 жасымнан бастап білген кезде мен ойлаймын сол өзімнің бар болмысымдағы, тәрбиемдегі бар нәрсенің барлығын сол жерден көрген кезде мен шынында да айтсам, ислам дінін білгеніме мен қуандым. Расында бірінші 18-17 жасымда мен енді ол кезде енді ұрпақ сүю, болмаса бір үйге келін болу деген сияқты қаншалықты енді санамызға сіңді ғой, енді әрине әжем үнемі айтып отыратын, сен ертең келін боласың,
пәленшенің қызы осындай келін екен деген сияқты ғой, сен жақсы атты алып келуің керек деген сияқты келін болуға менің әжем көп дайындады. Ал енді сол кезде менде мына нәрсе болатын. Жан жағымызға қарайтын болсақ, жаңағы ұрлық қарлық, жаңағы бір-бірін алдау болмаса сондай нәрселерді байқағаннан кезде мен бала шағымды қалай тәрбиелеймін деген сияқты үлкен өзіме осындай сұрақ болды. Кейіннен осы сұрақты бір кісіге қойдым. Мен бала шағымды қалай тәрбиелеймін деген кезде қызық екен дейді, сен әлі күйеуге шыққан жоқсың, енді бойжетіп келе жатқан қызсың, 18 жаста қыздың бұндай сұрақ қойғанына таңданып тұрмын деп өзі де айтты да. Ол кісі исламнан хабар бар кісі еді, жаңадан исламға бет бұрып келе жатқан, намазға енді жығылып келе жатқан кісі болатын. Мен бір жағынан дін жайлы да білгім келген шығар деп ойлаймын. Сол енді бала шағаны тәрбиелеу үшін ислам діні тәрбиелейді деді. Исламды білетін болсаң, сен бала шағаңның ешқандай жаңағы болашағынан қорықпайсың деді. Енді жаңа айттым ғой, бір-бірлермен енді дінмен біздің салт-дәстүріміз біте қайнасып жатыр ғой енді. Сол үлкенге құрметі болсын, жаңағыдай біреудің ала жібін аттама, алдама, адал еңбек ет, адал еңбекпен тапқанның жаңағы берекесі бар деген сияқты нәрсенің барлығын айтып келе жатқан кезде, кейін мен осы ислам дінін біліп бастаған кезде осы нәрсенің барлығын бұрын біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтып кеткеннен кейін барып, және де біздің Алла бізге осындай бір нығмет беріп тұрғаннан кейін, шынында да мен айттым, мен өзімнің нәрсемді таптым, маған керек нәрсе. Ол менің жан дүниеме жақын нәрсе болды. Біздің үйімізге бір кісі келді. Біздің әкеші, анамыз енді қонақ жекісі ғой енді. Кейінген Алла маған сондай бір таза жолды, дұрыс жолды ұсынған шығар деп ойлаймын. Себебі мен шын пәк тілегіммен, ниетіммен бір таза жолды, дұрыс жолды тілеген болатынмын. Кейін Аллаға мың да бір шүкір, әкем де намазда қазір, анам да намазда, намазхан кісілер. Анам ең бірінші ислам дініне келетін кезде мен жаңағы көп нәрселерді айтамын ғой, жаңағы оқығаным бар, жаңағы білгенім бар, жаңағы анам мындай екен, анау екен, мынау екен деп нетіп отырған кезде бір ай екі айдың көлемінде анам бірден намазға жығылды, сол оразасын ұстады. Одан кейін барып әлхамдулилля қазір деген ол кісі деген үнемі жаңағы кей кезде енді пендеміз ғой, енді кейбірде қалып кеткен жерлеріміз болып жататын болса, әй қызым ау, осының барлығын үйреткен сен емес пе едің мені, осы нәрсенің барлығын білуіме себепкер болған сен емес пе едің, сен неге олай жасап жатсың деп жаңағыдай өзімнің жаңағы айтқан жаңағы ақылыммен өзімді жаңағыдай ұялтып жатады да ол кісі. Ал енді әкемнің намазға келуіне мен әлхамдулилля қатты қуаныштымын. Ол кісі қазір білім алып жатыр, анам да білім алып жатыр, жаңағы әріпті үйреніп қызық қой енді, бір жағынан қарап тұрсаң білім алғандары. Анам мына әріп қалай жазылатын еді деп жаңағыдай жазып жатқан кезде нетеді да, мына әріп өзі қалай жазылады, өзі былай жазыла ма, мынау дұрыс па деп жаңағы біздің екі қыздан сұрап жатады. Үнемі кішкентайынан енді қолында өсті ғой екі қыз, енді жаңағы кішкентайынан мешітке апарып сүйреп жүреді, жаңағы оқуына апарады, медресеге апарып демалыс уақыттарында не медресеге апарып тастайды. Мысалы бір ай болмаса да жаңағы бір апта болатын болса да бір нәрсе үйренсін деп, жаңағы қыздар шыдағанша үйренсін деп екі қызға үнемі ислами тәрбиемен өсуіне көптен көп себепкер болған менің анам.